Бер жағын, мысалы, бер жағын ашып тұруға болмай ма? Біз бәріңіз сол П-образный тұрып. Сіз жақындап тұрыңыз, галочка көрінбей жоқ. Жазып отырсыз. Енді менде көрінбесе қалай біз ол жақтан көреміз енді? Көзіміз жет. Қалай? Қалай? Кедергі келтіріп тұрған жоқпын ғой ешқандай. Кедергі келтіріп. Көруіміз керек қой. Қалай көресіз, бәрін қарау мүмкін емес. Оларды да үстінен тексереді. Көрдік қой тексерген.